әлем жұртшылығы көшпелі елдердің ойындарын тағатсыздана күтіп отыр. Осыған дейін Қырғызстан мен Түркияда өткен бәсеке биыл қазақ жерінде байрағын желбіретеді. Айтулы аламанға да аз қалды. Жарысқа қатысушы федерациялар тыңғылықты дайындыққа кіріскен. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында бақсынайтын командалар жетісу жерінде шеберлігін шыңдап жатыр. Байырғы қазақ босағасына құссан қытып, қыс аңда, жаз түлекті ұстаған. Ұлттық құраманың қатысушылары да күзгі дейін тас түлектердің бабын келтіреміз деп отыр. 2023-те бізде Қазақстан Республикасының ел чемпионаты өтті. Ел чемпионаттың қорытындысымен осы көшпенділер ойындарына ұлттық құрама жасақталды. Енді айта кететін болсақ, биыл осы 2024-те ұлттық құрама бірлесіп оқу-жаттығу жиын өткізді. Алла қалай біз жоспарда бар. Осы қыркүйек айының басында Астана қаласында бір оқу-жаттығын ұйымдастырамыз. Сол дайындықпен арқай көшпенділерге қатысатын болады. Астанадағы сайыста этникалық спорт түрлерінен 4000-ға жуық үміткер сайысады. Бұл қатарда зияткерлік ойындар да бар. Асық біз үшін ойын болғанымен қазір азаматтардың басым көпшілігі бәсекеге түсетін алаңға айналған. Шапшаңдық пен ептілікті қажет ететін спорт түрінен ел намысын ерлермен бірге әйелдер де қорғайды. Асық ату ойынына өзім 7 жыл болды келгеніме. Ойнап жүргеніме мастер спорттамын, 21-ші жылы алдым. Қазіргі үлкен жарыстарға келетін болсақ, осы жылғы көшпенділер ойыны, жаңағы дүниежүзілік және де әлем чемпионаты, Азия чемпионаты сияқты ойындар бар алдымызда. Оған дайындықтарымыз өте жақсы. Қазіргі таңда осы айдың 10-ші күні Қырғызстан мемлекетіне жолға шығамын деп отырмын, оқу жаттығу жиынына. Оған дейінгі Алматыда болдық 10 күн. Жақсы деңгейде өтуде. Енді осы Қырғызстанға барып, қырғыз спортшылармен орда ойына жаттық алмасамыз. Көшпенділер ойындарына сенсеңіздер болады. Құдай қаласа, өзіміздің елімізде болатқан соң, өзіміздің жерімізде болатқан соң, бар күшті салып, намысты қолдан бермеуге тырысамыз. Көшпенділер мәдениеті жаугершілік заманнан қалыптасқаны мәлім. Оған дәлел жан бату, дәстүрлі садақ тарту. Құралайды көзге ататын мергендердің сарқытындай садақшылар бар. Жаттығу жиындарын мүлт жібермей дайындық жасап жүрген олар жеңіс тұғырынан көрінсек дейді. Қазақстанның ұлттық құрамасының 32 адамының ішінен көшпенділер ойынына 10 адам іріктеліп алынды. Яғни барлық мемлекетке талап бір 10 адамнан әкеледі. Яғни 6 ер адам, 4 әйел адам болу керек. Сондықтан қазір 10 адам іріктеліп алынды және резервте де 1-1 адамнан бар. Сонда барлық саны 12 адамды құрайды. Қазіргі таңда ұлттық құрама мүшелері барлық Алматыда оқу жаттығу жиынын өтіп жатыр. Спорттық және мәдени шараларды тамашалауға шетелден 100000-ға жуық көрермен келеді деп жоспарланып отыр. Бұл өз кезегінде еліміздегі этникалық туризмді дамытуға серпін берері сөзсіз.